Referendumga 9 gün kaldı. Tırgındar atazanğa engizilen özgürlüklerde jeti tüsünüp dauıs beruü maŋızdı. Osı orayda Respublikalıq Akparattık Top müşeleri Жуал ауданына барып түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жаңа Қазақстан құрудағы саяси науқанның рөлін баса айтты. Мемлекет басшысы конституцияға өзгертулер мен толықтырулар енгізу бойынша жалпы республикалық референдум өткізуді ұсынған болатын. Осы орайда өңірге келген республикалық штаб мүшелері Жуалы ауданындағы сүт өнімдерін өңдеу өндіріс орнына барып жұмысымен танысты. Онда жұмыс істейтін тұрғындармен кездесіп, референдумның ел өмірін жаңа өзгерістерге бастайтын үлкен саяси реформа екендігін айтты. Енді бұл референдум бұдан 27 жыл бұрын өткен. Onda prezidentin ökülettiğini ulğaytu kerek bolatın bolsa, kazırgı referendumnın halkka bağıtalgan, halkın jağdayın jaqsartuğa bağıtalgan 33 özger, bapka enetin 56 özgeris, keyin 20 zanğa engizilen özgerisler turalı. Yani mıkta prezident, ıqbalı parlament, jäne atkarışı bilik. Onun içinde halkın önün tıngdaytın atkarışı bilik. Osını biz halkka tüsündürüp aytıp jatırız. Сонымен қатар ақпараттық топ мүшелері Қайрат ауылындағы Бауыржан Момышұлы атындағы музейге де барып, ауыл тұрғындарымен жиын өткізді. Елдегі бас құжатта 99 бап болса, оның 33-іне түзету енгізілетінін айтып, бұл референдумның халық үшін маңыздылығына тоқталды. Осы орайда ауыл азаматтары да 5 маусым күні ата заңға енгізілген оң өзгерістерге оң көзқарас танытып дауыс беруге сенім білдірді. Неше сайлаулар өтті? Оның алдында үгіт-насихаттар жүргізді. Қазіргі сайлау халықтың жүрегінде тұр. Өзінің көңілі не тұрсы келеді, соны орындайды. Біздің Жуалы жерінде жүрген жерімізді айтып отырмыз. Бір адамдай келіп дауыс береміз. Президенттің шығарған жарлығын қолдаймыз. Шығарған заңы шығасы екен деген пікіріміз бар. Ал мәдениет үйінде өткен жиында да халық үніне құлақ түру жаңа Қазақстан құрудағы басты мақсаттың бірі екендігін айтқан ақпараттық топ мүшелері көпшіліктің сауалдарына жауап беріп референдумға атсалысуға шақырды. Ардақ Сапибулла, Қанат Бақытұлы, Жамбыл Ньюс, Жуалы ауданынан.